Қысқы универсиада ойындары қарсаңда халықаралық Алматы әуежайында арнайы штаб құрылады. Оған универсиаданың ұйымдастыру комитетінің мүшелері, шекарашылар, кеденшілер, полиция және әуежай қызметкерлері кіреді. Штаб халықаралық рейстерге қызмет көрсететін барлық құрылым жұмысына басшылық етеді. Алматы әуежайының дүбірлі додаға дайындығы қалай? Тілшіміз Ұлан Нарынбек жалғастырады. Қысқы универсиада жарыстары кезінде Алматыға 2000-нан астам спортшы, 30 мыңға жуық турист келеді деп жоспарланып отыр. Кез келген елге саяхат алдымен әуежайдан басталады. Бірінші міндет шетелден келген ұшақтарды әуежайға қауіпсіз қондыру, ұшып қону алаңын қардан тазартуға арнайы техника мен реагенттер жеткілікті дейді мамандар. Ал енді көз көрместей қалың тұман басып жатса, ұшақтар Астана мен Қарағандыға немесе Бішкекке қонатын болады. Весь коллектив работает повышенных. Ұжымның барлық мүшесі қысқа маусымға сақадай сай. Универсиада жарыстары кезінде барлық жұмысты дер кезінде және сапалы істейтін боламыз. Жарысқа келгендерді шекара бақылауынан жылдам өткізу үшін қосымша 10 орын дайындалған. Кеден қызметкерлерде спортшылар мен олардың құрал жабдықтарын жасыл дәліз арқылы рәсімдейтіндерін айтады. Құрам барлығы дайын, онымен бөлек басқа посттардан да жасақталып, жұмысшылар бәрі қазір қызметкерлер дайын тұр күтіп алғанға. Әуежай жұмысшыларының көбі ағылшын тілін жақсы меңгерген. Әйтсе де универсиада кезінде оларға еріктілер көмектесетін болады. Біздің әуежайдан көп шетелдік туристер ұшады және ұшып келеді. Әр жолаушыға көңіл бөліп, сұраған сұрақтарына жауап беру біздің міндетіміз. Жазда Алматы әуежайы айына 500 мыңнан астам жолаушыны қабылдайды. Қыс мезгілінде келіп кететін адам саны 300 мыңнан аспайды. Сондықтан универсиада қонақтарына жоғары деңгейде қызмет көрсетуге дайынбыз дейді әуежай басшылығы. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.